Қажымұқан Мұңайтпасұлы қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпқой балуан. Орасан күштің иесі, күрестің бірнеше түрінен әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ алыбы. Теңдессіз өнерімен жер шарын аралаған, 54 мемлекетте күресіп, 48 медаль олжалаған Қажымұқандай мықты 20 ғасырдың басында түркі халықтарының ішінде қазақта ғана болды. Ресейдің балуандар тобында Қажымұқаннан күші асқан ешкім болмаған. Дүние жүзінің чемпиондары Иван Поддубный, Иван Шемякин, Алекс Аберг, Иван Заикин сынды жампоздармен қатар жүру, боз кілемдегі айқастарда осы балуандарды шетінен шығып бәйге алу сол замандағы нағыз ерлік еді. Тарихи деректерге сүйенсек, Қажымұқан 1871 жылы 7 сәуірде Ақмола уезі Қараөткел болысында дүниеге келген. Қажымұқан кедей шаруаның баласы болғандықтан дәулетті адамдарға жалданған. Сөйте жүріп күреске түсіп, той-томалақта елдің көзіне түсіп, балуан бала атанған. Қыпшақ руының Алтыбас тайпасынан шыққан. Алып күш иесінің тұңғыш рет әлем деңгейіндегі көрінген шағы 1906 жыл еді. Алманиядағы дүниежүзілік сайыста әлем чемпионы атанды. Сол кездегі саясаттың салдарынан ол орыс балуандарының атымен күресуге мәжбүр болды. Оған түрлі лақап аттар берілді. Бірде Қажымұқанды Ямагата Мұханури десе, енді бірде Мұхан, бірде Иван Черный деп атаған. Ал 1909 жылғы халықаралық балуандар жарысына ол Қара Мұстафа деген атпен шықты. Сөйтіп, бүкіл дүние жүзіне Мұханның неше түрлі лақап аттары тарай бастады. Патша үкіметі құлаған соң, балуанның отбасы азамат соғысы мен аштықтың салдарынан біраз сергелдеңге тап болды. 1937 жылы Қажымұқанның ізіне түсіп, бұл патшаның адамы, оның қолынан медаль алған, сыйлық алған сыбайласы деп қудалауға ұшырады. Сол себепті Қажымұқан отбасын тастап, Түркістан мен Өзбекстанда бастау қалайды. Өмірінің соңғы кезеңі Түркістан жерінде өткізді. Бүгінде Темірланда балуанға арналған ескерткіш пен музей бар. Ол өмірінің соңғы жылдары жасы 70-тен асса да ел аралап, цирк өнерін көрсетіп, жиналған 100 000 сом ақшаға майдан үшін деп ұшақ сатып әпереді. Сталин Қажымұқанның осы ерлігі үшін арнайы марапат қағазын жіберген. Ақмола өңірінен шығып, сонау Америка құрлығы мен Европаны бағындырған балуанның есімі осылай тарихта қалды. Қазақ қаламгерлерінің бәрі Қажымұқан туралы қалам тербеп, балуан жайлы кітаптар жазды. Өмірінің 55 жылын күрес пен цирк өнеріне арнаған бабамыздың бейіті оңтүстік Қазақстан облысында жатыр.